Түркияның ұлттық ақшасы лира бүгін тіпті құнсызданып, доллардың қасында 1,7%-ға әлсіреді. Оның құлдырауына президент Реджеп Тайып Эрдоғанның ақш пен батыстың 9 мемлекеттің елшілерін отанына қайтару шешімі себепші. Ол дипломаттар осыған дейін мемлекеттік төңкеріс үшін айыпталған бизнесмен әрі адам құқығын қорғаушы Осман Каваланы қамаудан босатуды талап еткен. Бұл дау кесірінен Түркиядан шетел инвестициясы қашады, экономикалық жағдай нашарлайды деген алаңдаушы күшейіп, жергілікті валютаға сенім сетінеп, ол арзандай бастаған. Рейтер агенттігінің хабарлауынша, түрк лирасы жыл басынан өз құнының 24,5%-ын жоғалтқан екен.